Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Varlar, bugün varlar İmam Şurun Bülali'den Nur ve İdah kitabını cevastıramız. Bugün faslun min adabil udu. Deretten adep cere cayındağı takırıpka kirgen bulatın biz. Ötken sabahlarımızda Dalet'ten sünnetlerini ötken bolatın biz, al hazır Dalet'ten adepleri. Jalpı, adep pen sünnettin arasında kanday ayırmaşılık bar deyip bolsak, jalpı, adep ne üçün kerek degen suraqqa, jalpı, adep adamdı taqvalıqqa, kudayşılıqqa jene de Dalet'te kemeline jetkizip орындауға септігін тегізеді. Өйткені Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан жалпы хадистер бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан, дәретті кемеліне жеткізіп алыңдар деген хадис бар. Сол себепті бізге осы әдептерді қылу арқылы дәреттің кемеліне жетіп, иншалла ахиретте Алладан сауапты үміт ете осы нәрселерді қыламыз. Жалпы әдептер жана мустахаб амалдар, мандуб амалдар, яны әдеп амалдары, сүннет амалдар мен кандай айырмашылық бар дейтін болсақ, оған хидаян жарқында мынада бір сөздер келеді. Мандуб амалдар, яны әдеп амалдары Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бір немесе екі мәрте қылған істері, яны пайғамбардан қалған сүннеттер бір немесе екі мәрте қылынғандар. Және де бірақ ол амалдарда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям не тұрақтылық танытпаған, яғни тұрақтылық танытпаған деген көп жасамаған. Яғни бірақ бір екі рет жасаған, бірақ кейін жасалмай қалған. Бұның үкімі жасаған адамға сауап бар, иншалла. Ал тәрк қылған адамға ешқандай айып жоқ. Ал сүннет дегеніміз жалпы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзі өсиет қылған, өзі бұйырған және де өзі сол істе әрдайым, яғни табандылық танытқан, әрдайым жалғастырып істеп қылып тұрған, бірақ кей жағдайларда өзір себепті тәрк еткен жерлері бар. Енді үкіміне келетін болсақ, ол сөзсіз сауап бар, иншалла сауап бар. Және де Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан және де иншалла Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан шапағат болады. Ал тәрк еткен адамға, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сүннетін тәрк қылған адамға ешқандай жаза жоқ қиямет. Неге қылмады? Бірақ айып бар. Айып бар, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан шапағатынан айырылуы мүмкін. Яғни Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ол кісіге шапағат етпеуі. Бірақ Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның шапағатынан махрум қалу мүмкін. Енді мұсаннаф рахимаһуллаһ тааля былай дейді: мин адабил удуи 14 шайан. Ал енді дәреттің әдептері 14 нәрсе дейді. Ол біріншісі әл-джулусу фи маканин муртафиин. Биік жоғары жерде отырып дәрет алу. Екіншісі вастиқбалул қибла. Қыбла тарапқа қарап дәрет алу. Жаңағы біріншісі әл-джулусу фи маканин муртафиин. Биік мекенде тұрып дәрет алу. Бұл жалпы денеге және киімге адамның бойынан жаңағы ағып тамып шыққан қолданылған мустамал су денесіне немесе киіміне жаңағы жұқпас үшін биік жерде отырып дәрет алу, бұл әдептерден болады екен. Осыған қатысты имам Абу Ханифа рахимаһуллаһ тааля жайында риуаят келеді. Ол имам бұл жайында бұл осы мәселеге қатысты жалпы осыған ұқсас бір имам Абу Ханифа рахимаһуллаһ тааля жайында бір риуаят келеді. Ол кісі дәрет алған кезде дәрет алған, яғни дәрет алған киімімен
namaz okumaydı bu. Ne degen söz? Ol kısa dalet alğan kezdegi boyunan ağıp janağı kiyimine tigen sumen yani suğı kiyimmen namaz okumaydı. Dalet alğına bölek bir kiyim, namaz okuğuna bir bölek kiyim bolğan eken. Mineki osı adepterdi kılu arqılı adamnın taqvalığı, kudayşılığı belgili boladı. Odan keyin üçüncüsü ve adamul isti'ana bi gayri. Üçüncüsü dalet alar kezde başka bir adamların kömegine jügünbeu. Yani başka adamın kömegine jügünbeu meselesine katıstı. Eğer de adamda eşkanday bir özür bolmaytın bolsa, nemese özündük bir takaparlığı men, men öz özüme su kıymayın, mağan başkalar kızmet etu kerek degen bir ustanımda bolgan adam üşin bul jalpı makro tahriman bolat. Yani başka bir adamdardı mecburlu türde başka jana kızmetke jalda özüne su kuydurtup jana daretine kömek kılatın narsa bul makro tahriman bolat. Yani haramga jakın makro bolup tabıladı. Al özürlü jağday bolgan bolsa ol kezde eşkanday ayıp jok, öykeni sahih hadislerde keled Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga sahaba Mughira radıyallahu anhu daret suwan osılay kömektesgendigi jayında hadis keled. Jäne de Hanafi mazhabının ulu ğalımlarının biri Sahih Buhari'ge şarh yazgan Badruddin al-Ayni rahimahullah ta'ala özünün şarhında Osman ibn Affan radıyallahu anhu da osı özürlü sebepte janağı başka adamların o kişiye kömektesgendigi jayında sol şarhta yani tündürmede ayta ötedi. Odan keyin 4-ncisi va adamut takallumi bi kalamin nas. Adamlar yani daret alu barısında adamlar söyleyitin sözden aulaq bolu, yani sonday sözlerden bas tartu. Ol ne degen? Daret alu barısında kesinçe adam dünyalık sözlerden başka zikirler kılu kerek degen söz. Yani zikirler kılu arqalı bu zikir kılu bu adepten bolup tabılat. Al adamlardın tilinde dünyalık tilde söyleu bu makruh bolup tabılat. Odan keyin vel cem'u beyne niyyetil kalbi ve fi'lil lisan. Tildegi tilde qozgaltu arqalı jäne jürektegi jürekpe niyetti eki niyetti qosıp jasau, yani bu adepten bolup tabılat. Jalpı jürekpe niyet kılamız, al mustahab bu tilmen aytu. Misalga osı daretti Allah razılığı üçin alıp jatırmın, qulşılık qılum üçin Allah'ın razılığı üçin alıp jatırmın degen sekilde tilmen айтып жүрекпен ниет қылуды екеуін бір, яғни екеуін қосу арқылы жасау. Тілмен айтып жүрекпен ниет қылады. Тілмен және де жүрекпен амал қылу. Одан кейін ваддуау бил маъсур. Одан кейін 6-сы әсәрлерде, хабарларда, хадистерде келген, яғни сараф салихтардан tabiindirden, sahabalardan, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den nakıl edilgen sonra bir rivayetlerde kelgen dualar men dua kılu bu adepten bolup tabıladı. Al osıgan ukhsas odan keyin 7-si ve tasmiyetu inda kulli uduvin. Her bir müşen, yani daretteki müşelerden her birin jolup jatkan kezde tasmiye aytu, yani besmele, bismillahirrahmanirrahim, bismillah aytu. Bu adepten bolup tabılatı. Jäne osıgan katıstı ayta, jäne de bir kosumşa ayta ketetin närse osı Nurul İdah mätininin şarhı bar. Yani osı tağı da kosumşa ayta ketetin bir mälimet bar. Maraqil Falah kitabında, yani Nurul İdah'ın şarhında osı janağı ar bir müşeyde ar bir müşenin ruhu kezinde bismillahni aytu degen
sözden kiyin. Mınaday bir dualarda keltiredi. Yani bette yüzdü juğan kezde bılay dep aytu kerek dep yani aytkan jaksıraq dep sözler keltiredi. Bismillah Allahumma bayyit vajhi yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Bismillah Allah'ın adımen bastayman. Allah'ım Rabbim yüzümdü sonday bir künde yani kıyamet kayımda yüzdür kara bolgan kezde jane yüzdür jarkın bolup jarkıran kezde menin yüzümdü jarık et degen. Jane de vayinda ghuslul yumna yani on jakta jubup jatkan kezde Bismillah Allahum a'tini kitabi bi yemini ve hasibni hisaban yasira. Yani on kolda jubup jatkan kezde on şın taqta. Bismillah Allah'ın adımen bastayman. Allah'ım mağan kitabımdı on jağımdan ber, on jağımdan bere gör jane ve hasibni hisaban yasira. Мен сондай бір жеңіл есеппен есепке ала көр деген сөздерді келтірген және вайнда гослул юсро және сол қолда яғни сол шынтақты жуып жатқан кезде бисмилла аллахумма ла туътини китаби бишимали ва ла мин варай захри. Бисмилла Алланың атымен бастаймын. Аллахым кітабымды яғни амал дәптерімді сол жағымнан бере көрме. Және де артымнан және арқа тұсымнан бере көрме деген сөзді келтірген екен. Уайнда масхи расихи. Және басқа, яғни басқа мәсіп тартып жатқан кезде былай деп айту керек дейді. Аллахумма азилни тахта зилли арши. Аллахым өзіңнің аршыңның көлеңкесінің астына мені паналата көр. Яғни яума ла зилла илля зилл арши. Сондай бір қиямет қайымда ешқандай бір көлеңке болмаған кезде сенің аршыңның көлеңкесінің астына мені паналат деген, яғни көлеңкелет деген сөз келген. Осындай мағынада келген. Ва индама сайгузунай екі құлақты жуып жатқан кезде былай деп айту керек дейді. Бисмилла Аллахумма джаалли миналладина йастамиуна қаула йастамиуна аль-қаула файттабиуна ахсана. Алланың атымен бастаймын. Бисмилла Аллахумма джаалли. Я Раббым Аллах, мені миналладина йастамиуна аль-қаула. Бисмилла Алланың атымен бастаймын. Аллахым, өзіңнің кәләміңді, өзіңнің айтқандарыңды, яғни бұйырған нәрселеріңді, тыйған нәрселеріңе көркем түрде ерген, құлақ асқан адамдардың қатарынан ете көр деген мағынада келген. Уайндамасы өнөқиги. Және не желкеге масқа тартып жатқан кезде былай деп айту керек дейді. Аллахум аати қарақабати минаннар. Бисмилла Алланың атымен бастаймын. Аллахым, яғни мойнымды, желкемді яғни азаптан, тозақтан азат ете көр деген. Уайнда ғосли риджлихи юмна. Сол аяқты жуып жатқан кезде былай деу керек дейді. Бисмилла Аллахумма саббит қадамайя аля сирати яума тазиллу ал-ақдам. Бисмилла Алланың атымен бастаймын. Аллахым, екі аяғымды өзіңнің тура жолыңа мықтап, яғни бекіте көр, нық ете көр, аяғымды нық ете көр, яума тазиллу ал-ақдам. Сондай бір Аллахым, сондай бір аяқтар зәлел болып, аяқтар қалтырап, өз орнында тұра алмай құлап жатқан күні менің екі аяғымды өзіңнің тура жолыңа берік нық ете көр деген мағынада келген. Одан кейін уайнда ғосли юсра, сол аяқты жуып жатқан кезде былай деу керек дейді. Бисмилла Аллахумма джаал занби мағфуран ва саийи машкуран ва тижарати лан табура. Бисмилла Аллахумма джаал занби мағфуран.
Bismillah Allah'ın adını başlayayım. Allah'ım benim günahlarımda keşire gör degen manada kelgen eken. Odan keyin 8-si ve idkhalu khinsirihi fi simahi uzunay. Kulakta joğup jatkan kezde sawsaqtarın kulakta joğup jatkan kezde eng kichkintay sawsaqta kulaktın içine salıp yani tazartıp joğu. Bu әдептен болып саналады екен. Одан кейін 9-сы ва тахриқу хатимаху лвасиа. Одан кейін 9-сы кең болған сафинаны қозғау, яғни арасына су өткізіп қозғау. Алдыңғы дәрісімізде біз айтқан болатынбыз, егер де адамның сафинасы тар болған болса, оны дәрет кезінде міндетті түрде арасын, яғни Нені сақинаны қозғалтып арасына су өткізуіміз керек, яғни міндетті уәжіп деген болатынбыз. Ал егер кең сақина оған қозғалтпасаң да оның арасына су өтетініне сенімді болған кең сақинаны қозғалтып қою бұл әдептен болып саналады екен. Одан кейін 10-шы әдеп уәл-мадмадату уәл-истинчақу бил-ядил юмна. والامتخاط باليسرى оныншысы истинчақ және мадмада кезінде яғни ауыз және мұрын қуыстарын шайып жатқан кезде оң қолмен су алып және де сол қолмен сімгіріп шығарып тастау яғни мадмада кезінде Оң қолмен су алып, яғни ауызға су алар кезде оң қолмен су алып, ал мұрынға истинчақ қылған кезде, яғни мұрынға су алып, мұрынды шайған кезде оң қолмен алып, сол қолмен сіңдіру керек екен. Одан кейін 11-сі ва тавадду қабля духули лвақти лиғайри мағзур. Намаздың уақыты кірместен бұрын, яғни дәрет алып қою бұл әдептен болып табылады екен. Ал лиғайри мағзур дегеніміз Özürlü adam, al özürlü adam bolgan bolsa, ol adam namazdın vaqtı kirmeyince daret almaydı. Ötken biz alda sabahlarda ötemiz, Allah qalasa, özürlü adamnın dareti jayında, özürlü adam her bir namazğa azan çakırılgan kezde daret aladı. Al, bul jerde, yani özürsüz adam, janağı, namazdın vaqtı kirgenge deyin, yani namaz vaqtı kirer aldan, дәрет алып қою бұл әдептен болып табылады екен. Одан кейін 12-сі вал итиян би шахадатайн бада. Яғни дәрет алып болғаннан кейін екі шахаданы айту, яғни әдептен болып табылады екен. Мысалға Ашхаду ан ла илаха илляллах ва анна мухаммадан абдуху ва расулу және тағы риуаяттарда ва ашхаду ан ла илаха илляллах вахдаху ла шарика ла وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يعني تعب الروايات ده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وضن كين وني كن شسا وأي يشرب من فضل الوضوء قائما. دريت أطبقان نان كين دريت سودان قلغان قلدق سودا تراب تريجلب شو بل عدبتن بل تابلاديكين Бұл жайында Имам Бухаридің қажылық бабында және Имам Муслимнің одан кейін Имам Тахавидің Ма'анил Асарында бұл хадис келеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям яғни Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің яғни дәретінен қалған қалдық суынан тұрып ішкен және де Зәмзәм суы тұрып ішкендігі жайында хадис келеді. Жалпы осы кезде бір түсіндіріп кететін жағдай, яғни адамның бойынан артылып түскен, артылып шыққан, қолданылған суды ішу емес, керісінше дәреталарда, мысалы, әртүрлі адам құманмен алады, бір бөтелкемен алуы мүмкін, сол бөтелкедегі таза суды ішу. Құманда қалған таза суды ішу бұл дәреттен қалған қалдық су деп аталады. Яғни осыны ішу әдептен болып табылады екен.
Және де тағы бір хадистер келеді. Бұл қалдық су, бұл қалдық су, дәреттен қалған қалдық су, яғни адамның дерті, ауруына шипа деген хадистер келеді. Одан кейін 14-сі وأن يقول اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Ең соңында былай деп айту әдептен болып табылады екен. Аллахым, мені тәубе етушілерден, өзіңнен шынайы ықласпен тәубе еткендерден және де мені мутатахирин, тазалардан ете гөр деген мағынада келген сөзді айту әдептен болып табылады екен. Ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббиль аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.